Облыс әкімі Ерік Сұлтанов жұмыс сапармен Аққайын және Мағжан Жұмабаев аудандарында болды. Астық талқаптарының басында диқандармен кездескен өңір басшысы орақ науқанын дер кезінде аяқтап, ырыс денін ысырапсыз жинап алуды тапсырды. Қазір аталмыш аудандарда күзгі жиын терім жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Астық орағына заманауи техника жұмылдырылған. Қазақстан Петропавл арнасының тілшілері әзірлеген бейнематериалда толығырақ. Солтүстік Қазақстан облысы жыл сайын ел қамбасына еселеп дән құятын берекелі өңір. Соңғы 5 жылдан бері 5 миллион тоннадан кем астық жинаған кездері болған емес. Биылғы жылы да ауа-райы десперсе, уәде үдесінен шығып, ырыс дәнін үйіп төкпекші. Аймақ басшысы жұмыс сапарын Аққайың ауданының Астраханская жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен бастады. Бұл серіктестік жерінің жалпы аумағы 10651 гектар. Биыл мемлекет тарапынан 11 миллион көлемінде субсидия бөлініпті. Бұл жұмыстың серпін алуына септескен сыңайлы. Жалақы басшысының айтуынша орташа жалақы мұнда 68 мың теңге көлемінде, еңбекақыны көтеру жайы да ойластырылуда. Чем вопрос зарплата? Наверное, зарплату мы это платим, но где-то в конвертах платим, не получаем, что это теневой бизнес, да? Теневая экономика. Значит, налоги не платим, среднюю зарплату скрываем, пенсия, значит, должным образом начисляется в будущем для них, и текущая пенсия тоже отчисление пенсионные. Осы аудандағы дайындық шаруа қожалығында да орақ науқаны қызған шақ. Қазір астықтың 50%-ын бастырып үлгеріпті. Танап басында 47 адам мен 43 бірлік техника тынбай жұмыс істеуде. На 25% урожайность какая? Ну, около 30 идет. Ну, рапс выше. Да? Да, рапс идет выше. В основном мы идем на рапс, потому что пшеницу семена засыпали, ячмень засыпали, овес засыпали. Сейчас выбираем рапс, но нормально идет. Астық қауызына сыймай тұрған рас, бұл көңіл көншітсе де мал басын өсіріп егінмен қатар алып жүру жолында әлі де біршама тер төгілуі тиіс. Өйткені қай шаруашылықты алсаңыз да көбіне мал өсіруден гөрі егін мен майлы дақылдарды көбейтуді жөн санайды. Мемлекеттік құлан, алтын асық сыбағасында берері мол бағдарламаларды дұрыс пайдаланып, тұяқтылардың қатарын өсіру қажет деп тағайтты Ерік Сұлтанов шаруаларға. Елбасы бұл жер, знаете, значит, тоже такое вот хорошее поле по 31 сантиметр гектара был. Дал поручение, вот короткие сроки, с большим качеством все сделать, убрать. Вы сами вот видели, когда встреча была, он говорил на Санабище о том, чтобы надо заниматься животноводством сейчас. Поэтому я почему вот акцент все время ваше обращаю, от каждого из вас это все зависит. Поэтому успехов вам здесь неплохо, рядом. Вот, кстати, молоком тоже желательно всем заниматься. Жалпы Аққайың ауданы бойынша егіннің 60% орылыпты, оның 40% жиылған. Егіннің берекелілігі гектарына 14-15 центнерден айналуда. Облыс әкімі Ерік Сұлтановтың жұмыс сапары Мағжан Жұмабаев ауданына жалғасты. Жалпы аудан бойынша 358 мың гектарға дәнді дақыл егіліпті. Оның 47,2% жиылған. Аудан бойынша танап басында еңбек ететіндердің орташа жалақысы 77 мың теңгенің маңайында. Астық шығымдылығы гектарына 16,2 центнерден. Орақ науқанын уақытылы аяқтауға алқаптарда жүйткіп жүрген тегеурінді техника сеп болатыны рас. Биылғы жиын терім жұмыстарына облыс бойынша 9 мыңнан астам техника жұмылдырылған. Оның 2600-ы жоғары өнімді комбайн. Жер апшысын қорыған бұл қуатты техникалармен қолайлы ауа райы орақты уақытында ысырапсыз аяқтауға сеп болмақшы. Орақ науқаны қарқынды өтуде. Бүгінгі 40% ордық. Оның өнімі 14,2 болып тұр. Бірақ біз алдында айтқандай сол 15-тен асамыз, 5 миллион тонна жиналады деп биыл күтімдеміз. Ал енді мына басқа мәселелердің бәрі шешілген. Уақытымен жанармай бар, бәрінде бір тоқтаған жоқ бұл жанармай деп. Бір енді кешегінде жаңбырлар болса кішкене жұмысты тоқтатуы мүмкін. Көршілес Ресей мен бізді бөліп тұрған шекарадан әрі бері өтетіндердің уақыттары кезек күтумен зая кетеді екен. Одан қалды құжат тексеретін жер тар, ал құжат қабылдайтын орындардың саны небәрі 2. Аймақ басшысы Қарақоға шекара бекетінде болып жағдаймен өзі танысты. Ерік Сұлтановтың тапсырмасына сай алдағы уақытта жобалық сметалық құжат әзірленіп, ғимарат жанынан қосымша 12 жол салынатын болады.